Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар мен Ғани Өтепбайұлы, алдымен аңдатпа. Елімізде мұнай өнімдері экспортына уақытша тыйым салынды. Себеп ішкі нарықта жанар жағармайдың тапшылығына тосқауыл қою. Елімізде қолға алынған тәлімгерлер жобасы өз жемісін бере бастады. Балалар үйінің тәрбиеленушілеріне қамқор болу мақсатында ұйымдастырылған бастама нәтижесі көз қуантады. Қазақстандық 30 мың оқушы мектепке баруды қиынсынады. Білім ошағы ат шаптырым жерде, ал көлік қатынасы жолға қойылмаған. Бүгін Малайзия астанасы Куала-Лумпур қаласында Халықаралық олимпиада комитетінің 128-ші сессиясы салтанатты түрде ашылды. Ресми шараға комитет мүшелерінен өзге үміткер екі елдің делегациясы мен халықаралық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Сессияның ашылу салтанаты жайлы тілшіміз Эльвира Тағайқызының репортажы. Кезекті 128-ші сессияның ашылу салтанаты өзгеше жағдайда өтті. Оған себеп осы уақытқа дейін мұндай шараға тек ұйымдастырушылар мен делегация мүшелері ғана қатысатын. Ал бүгін келемдеушілерге есік ашық болды. Шара жергілікті уақытпен кешкі сағат 8-де басталды. Оған келген қазақстандық делегация бір текті қызыл галстук пен Алматы символын білдіретін белгі тақты. Салтанатты шараның ашылуына Малайзияның премьер-министрі арнайы келгенін айта кету керек. Кеш қонақтарын сондай-ақ олимпиадалық комитет президенті Томас Бах қарсы алды. Жалпы халықаралық олимпиада комитеті осы күнге 2 жылдан бері дайындалды. Кешеден бері олардың жұмыстарын 700-ге жоқ халықаралық бақ өкілдері шартарапқа таратуда. Ресми шара бүгін өткенімен комиссия мүшелері өз жұмыстарын ертеңнен бастайды. Соңғы мәліметтер бойынша 2022 жылы қысқа олимпиада өтетін жерді 105 комиссия мүшесі анықтайды. Естеріңізге сала кетейік, Қазақстан 2022 жылы өтетін қысқа олимпиада ойындарына қатысуға алғашқылардың бірі болып ұсыныс берген. Іріктеу нәтижесінде комиссия мүшелері ақтық сынға Алматы мен Пекин қалаларын қалдырды. Ресми шара концерттік бағдарламамен жалғасты. Онда жергілікті танымал жұлдыздар өз өнерлерін көрсетті. Жалпы халықаралық олимпиада комитеті алғаш рет өз жұмысын 1894 жылы бастаған. Ол кезде ең бірінші жазғы олимпиада ойындары Афинада өтеді деген шешім шығарылды. Содан бері комитет өз жұмысын тоқтатпай келеді. Әрбір ресми жиында олар спорт жарыстарын өткізетін елді таңдап, олимпиадалық ойын түрлеріне өзгеріс енгізіп келді. Эльвира Тағайқызы, Ерсін Мұхамбеталин, Дулат Ентебеков, Хабар агенттігі Малайзиядан. Апта басында Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына қабылдануы туралы хаттамаға қол қойылғандығы белгілі. Еліміз ұйымның қатаң талаптарын орындай отырып, ұлттық мүддемізді де қорғап қалды. Алдағы уақытта Қазақ жерінде жаһандық бірлестікке мүше 161 елдің тауарлары еркін саудаланады. Алайда мемлекетіміз бәсекелестікке төтеп бере алады ма? Еркін сауда көрші қырғыз еліндегідей экономиканың тұралауына алып келмес үшін не істеу керек деген сауалдарға шолушымыз Гүлмайра Қуатбайқызы жауап іздеп тікелей эфирде сараптама жасамақ. Гүлмайра, Қазақстан ресми түрде дүниежүзілік сауда ұйымының 162-ші мүшесіне айналғаннан кейін нарықта баға арзандап бәсекелестік артады. Еліміз осыған қаншалықты дайын? Рахмет, Ғани, кеш жарға ғайын. Расында да бәсекелестікке төтеп беру барша отандастарымызды мазалап отырған басты мәселе. Сарапшылар дүниежүзілік сауда ұйымы туралы сөз еткенде әуелі әлсіз тұстарымызды мықтап алу керектігін алға тартады. Мәселен, біз қазіргі таңда жеңіл өнеркәсіп және құрылыс секторы, агроөнеркәсіп салалары бойынша тұтынушылардың отандық өнімен толық қамтамасыз ете алмай отырмыз. Күн ертең шетелдік компаниялар төмен кедендік баж салығымен нарыққа еркін еніп, өндірушілерімізді шаң қаптырып кетуі мүмкін деген күдік көпшілікті алаңдатады. Алайда бірқатар кәсіпорын басшылары өзара бәсекелестік кезінде өнім сапасы артып, нарықтағы баға тұрақтайды деген ұстанымда. Біз шетелдік әріптестермен бәсекеге түсеміз, баға жағынан да, сапа жағынан да біз оған дайынбыз. Бұл жерде ұтатын тұтынушылар, оларға баға және сапа тиімді болады, бағасы да тұрақты болады. Шымкенттегі кәсіпорын басшылығы отандық өнімнің шетелдік тауарлардан еш кем түспейтінін айтады. Жылына 10 мың тонна есік терезеге қажетті өнім шығаратын серіктестік бүгіннің өзінде Австрия, Италия және Германия кәсіпкерлерімен әріптестік орнатқан. Еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына кіруі кәсіпорын үшін экспорт көкжиегін кеңейтпек. Гүлмайра, шетелден тасымалданатын көліктерге баж салығы қашан және қаншалықты төмендейді? Темір тұлпарға салынатын салықтың азаюы енді ғана серпін алған отандық автоөндіріске соқ болмай ма?
Расында да ғани импортталатын көліктерге кедендік баж салығы төмендейді, бірақ сатылы түрде. Қазір шетелден тасымалданатын жеңіл көліктерге 30% көлемде салық салынса, бұл көрсеткіш ұйымға кіргеннен кейін 3 жыл өткенде ғана біртіндеп өзгереді. Осы уақыт аралығында отандық автоөндіріс бәсекеге төтеп берудің тиімді жолын табары анық дейді Қазақстанның тәуелсіз автомобиль одағының төрағасы. Казахстанцы смогут покупать. Қазақстандықтар жаңа көліктерді санаға сиымды бағаға сатып алу мүмкіндігіне ие болады. Өз кезегінде отандық авто өндірісте құралақан қалмайды. Ең бастысы жылы ескі көліктердің ел нарығына алып келуіне тиім салынады. Бұдан өзгеде техникалық талаптар бойынша бірқатар шектеулер бар. Экономикамыздың тамырына қан жүгірту үшін еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына өз талаптарымен кірді. Аталған мәселеде асығыстық танытқан Қырғызстан, Молдова және Грузия елдеріне қарап, жаһандық бәсекелестіктің қаншалықты тиімді боларын бағалауға болмас. Еліміз ауыл шаруашылығы, телекоммуникация, сақтандыру, банк қызметтері, көлік, туризм, сауда салаларында қолжетімділікті қамтамасыз етуді көздеп отыр. Менде бар ақпарат әзірге осы. Ғани, рахмет. Бізмен тікелей байланыста болған әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы. Жалғастырамыз. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы табысты мемлекеттер клубы. Бұл ұйымға мүше болу кез келген ел үшін үлкен мәртебе әрі зор жауапкершілік. Осыны қаперге алған Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына қабылдана салып, алдына әлемнің ең дамыған 30 елдің қатарына кіру бойынша келелі мақсат қойды. Оны еңсеруге қазақ елінің мүмкіндігі толықтай жетерлік, дейді Түрік-Азия стратегиялық зерттеулер орталығының төрағасы Сүлейман Шенсой. Сондай ол экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдермен тығыз байланыс түзген Түркияның көп жылдық тәжірибесімен бөлісті. Түркия экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы құрылған 1961 жылдан бергі тұрақты мүшесі. Сарапшылар мемлекеттік маңызы зор бірқатар салалардың дамуына осы іргелі ұйымның қосқан үлесін жоғары бағалайды. Әсіресе халықаралық ұйымның ауыл шаруашылық, биотехнология, энергетика мен сауда өнеркәсіп, адам құқықтары және жемқорлықпен күрес бойынша берген өзекті ұсыныстары Түркияда ұлттық реформаларға түрткі болған екен. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының мақсаты демократиялық құндылықтарды қорғау, халықтың әл-ауқатын өсіру мен өндірісті өрістету, сондай-ақ экономиканың бәсекеге қабілеттілігін арттыру болып табылады. Түркия халықаралық ұйымға қабылданған күннен бастап осы талаптардың үдесінен шығу үшін көп еңбек етті. Әлемнің ең үздік елдерінің қатарына қосылу оңай емес, сондықтан экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының ішінде болудың өзі үлкен абырой. Экономикалық және іскерлік зерттеу орталығының жыл сайын жариялайтын әлемдік экономиканың рейтингтік кестесінде былтыр Түркия 19-шы орынды иеленді. Мысалы, өткен жылы Түркияның экспорты 157,6 миллиард ақш долларына жеткен. Міне сол сыртқы саудада үздік бестікте экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы бойынша әріптестері Германия, Англия, Италия және Франция көш бастап тұр. Қазіргі таңда экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына әлеуеті жоғары табысты елдер мүше. Бүгінде оларға әлемдік ішкі жалпы өнімнің 60% тиесілі. Егер болашақта ұйымның қатары қуатты мемлекеттермен толықса, онда ол ықпалды күшке айналмақ. Бәрінен де маңыздысы, жаһандық деңгейдегі бұл ұйымның мүмкіндіктерін әр ел өз пайдасына жарата білуі тиіс. Мәселен, Түркия ұйымдасқан индустриалды аймақтарды құру барысында ұйымның ақыл кеңестерін негізге алып, өндіріс ошақтарын қалыптастырып алды. Түркия 2023 жылы стратегиялық бағдарламасы аясында алға бірқатар мақсаттар қойды. Оның шеңберінде түрік үкіметі бәсекеге қабілетті елдердің ондығына еніп, жан басына шаққандағы жалпы табыс мөлшерін 25,000 ақш долларына жеткізуді көздеп отыр. Ал қазір ол көрсеткіш 11,000-ға жуықтайды. Ержан Жүніс және Седат Денли, хабар, Түркия. Алдағы 6 ай бойына Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ аумағынан тыс жерлерге мұнай өнімдерін шығаруға шектеу қойылды. Энергетика министрі Владимир Школьниктің тиісті бұйрығы баспасөз беттерінде жарық көрді. Мақсат – ішкі нарықта мұнай өнімдерінің жетіспеушілігіне жол бермей, жанармай қымбаттауының алдын алу. Министр бұйрығына сәйкес шектеу керосин, дизель отыны секілді бірқатар мұнай өнімдеріне қатысты. Қазақстандық тараптың бұл шешімінен Еуразиялық экономикалық комиссияда құлақтандырылды.
Тамыздың 27-сінде МАГАТЭ мен Қазақстан ядролық жанармай банкін құру жөніндегі келісім шартқа қол қояды. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрлігінің айрықша тапсырмалары бойынша елшісі Барлыбай Садықов тілшілерге берген сұхбатында мәлімдеді. Аз байытылған уран Шығыс Қазақстан облысындағы Үлбі металлургия зауытында сақталатын болады. Қазір мамандар ондағы жаңа ғимарат тұрғызу керектігін немесе ескісін қайта жөндеуден өткізу қажеттігін зерделеп жатыр. Ал банк 2017 жылдан бастап толық жұмыс істейтін болады. Ульбинский металлургический завод. Аз байытылған уран сақталатын Үлбі металлургия зауыты осы салада 65 жылдан астам уақыт жұмыс істеп келеді. Ол кәсіпорында экологияны ластамау үшін барлық амалдар қарастырылған. Сондықтан сарапшыларымыз аз байытылған уранның 65 тоннасын орналастыруда ешқандай қауіп жоқ деген пайымға келіп отыр. Шетел жаңалықтары. АҚШ Сауд Арабиясының құны 5 миллиард 400 миллион долларға тең зениттік басқарылатын ракеталармен жабдықтайтын болды. Бұл жөнінде ресми Пентагон мәлімдеді. Әуе шабуылына қарсы қорғанысқа арналған қаруды америкалық авиа және кеме өндіріс саласындағы үздік компания жасап шығарады. Аталмыш қорғаныс қаруы Германия, Нидерланды, Біріккен Араб Әмірлігі мен АҚШ, сондай-ақ Тайван мен Жапония әскери әуе күштерінде қолданысқа енгізіліп үлгерген. Бұдан бөлек АҚШ Сауд Арабиясына 500 миллион долларға тең жаяу әскерге арналған оқ-дәрі сатуды көздеп отыр. Ал Францияның Реньон аралының жағалауынан ұшақ қанатының бөлшектері табылды. Бұл өткен жылы із-түссіз кеткен Malaysian Airlines әуе компаниясының жоғалған ұшағының қалдықтары болуы мүмкін. Себебі ұшақ бөлшегінің сыртқы белгілерінен оның ұзақ уақыт бойы теңіз су астында болғандығын байқау қиын емес, дейді Франция авиация қауіпсіздігінің мамандары. Бұл жаңалыққа қатысты Малайзия әуе компаниясы да мәлімдеме жасап үлгерді. Олар жіті тексеріс жүргізбей, ешқандай да шешім жасамаймыз деп отыр. Ал Малайзия транспорт министрі Ляо Тьонг Лай ұшақ қалдығы табылған аймаққа сарапшылар тобы аттанып кеткен жеткізді. Еске сала кетсек, Малайзия әуе компаниясына тиесілі Боинг 2014 жылы 8 наурызда Куала-Лумпурден Пекинге ұшып шығып, радардан ғайып болған еді. Оның бортында экипажды қоса есептегенде 239 адам болған. Қалдықтардың ғайып болған малайзиялық ұшаққа тиесілі болуы ықтимал деген ақпараттар келіп жатыр. Көп ұзамай оқиғаның анық қанығына жетеміз. MH370 үнді мұхитына құлады деген болжам болғанын ескерсек, оның қалдықтарын дәл осы аралға толқынмен шайып шығуы ғажап емес. Жаңалықтарымыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Елімізде қолға алынған тәлімгерлер жобасы өз жемісін бере бастады. Балалар үйінің тәрбиеленушілеріне қамқор болу мақсатында ұйымдастырылған бастама нәтижесі көз қуантады. Қазақстандық 30 мың оқушы мектепке баруды қиынсынады. Білім ошағы ат шаптырым жерде, ал көлік қатынасы жолға қойылмаған. Біріккен ұлттар ұйымының қолдауымен еліміздің ұлттық парктеріндегі аң құстарды қорғауға арналған жаңа жоба іске қосылды. Оған сол маңдағы тұрақты табысы жоқ тұрғындар қатыса алады. Атырау облысында кәмелет жасқа толмағандарға қарсы зорлық-зомбылыққа қатысты тағы 3 қылмыстық іс қаралуда. Өткен жұмада ғана Атырау қалалық соты өзінің өгей қарындасын 3 жыл бойы зорлап келген азғынды 17 жылға бас бостандығынан айырған болатын. Енді Атырау қалалық соты 11 жасар қыз баланы көшеден ұстап алып, көлікте зорлаған 35 жастағы күдіктіге қатысты тұтқындау туралы санкция берді. Тағы бір дерек, Атырау қаласының 42 жасар тұрғыны өзінің өгей қызын зорлаған дәлелденді. Ал Құрманғазы ауданында араққа тойып алған азамат өз жөнімен кетіп бара жатқан бейтаныс бозбалаға тиіскен. Алдымен қалта телефонын тартып алған, кейін арам ойын жүзеге асырмақ болғанда кездейсоқ куәгерлердің көзіне түсіп қалып, бойта салаған. Алайда тәртіп сақшылары күдіктіні тауып, қазір ол темір торда сот үкімін күтіп отыр. Жасөспірімдерге қатысты азғындық әрекеттер жасаған үш азаматқа қатысты қазіргі кезде тергеу органдары бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олардың барлығы да Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 24-те бір бабы, яғни кәмелетке толмаған балдарға қатысты зорлау азғындық әрекеттер жасаған үшін күдікті деп табылып отыр. Кәмелетке толмағандарға зорлық-зомбылық көрсету деректері шет мемлекеттерде де тыйылмай тұр. Мәселен, француз парламенті балалармен жұмыс істейтін мамандарға бақылауды күшейтпек.
Бұл 45 жасар мектеп директорының жеке мәліметтерінен балалар порнографиясы табылғаннан кейін қолға алынған шұғыл шара. Ең сорақысы, елдің білім министрлігі аталған оқиғадан бейхабар болған. Ал азғын педагог мектепті басқарып жүре берген. Тақырып тілшіміз жалғастырады. Жаға ұстатқан бұл жағдай Францияның оңтүстік шығысындағы Вильфантен мектебінде болған. 55 баланың атанасы мектеп директоры балаларымызды сексуалдық анайы әрекетке итермеледі деп шағым түсірген. Алайда әлі күнге дейін бірінің де нақты дәлелі жоқ. Ең сорақысы, ол адам 2008 жылы балалар порнографиясын сақтаған үшін жарты жыл түрмеде отырып шыққан екен. Білім министрлігі бұл жағдайдан бейхабар болып, қылмыскер жұмысын жалғастыра берген. Біз түсініксіз жағдайда отырмыз. Мемлекеттік органдар мұны соттан емес, баспасөзге кездейсоқ шығып кеткен ақпараттан ұзын құлақтан естіді. Қылмыскерлер заңның осындай осал тұстарын пайдаланып жүр. Министрдің айтуынша, сотталғандарға арамзалығын түрмеден кейін де жалғастыруға жол ашып келген осы келеңсіз жүйе елде 200 жыл орнап тұр. Енді әділет пен білім министрліктері арасындағы ақпарат алмасуды міндеттейтін заң енгізілмек. Сондай-ақ зардап шеккендерге төленетін өтемақы ұлғайтылады. Алайда депутаттар арасында мұндай өзгерістерге қарсы шыққандар табылды. Прокурор оқу орнының әкімшілігін тергеу басталған кезден хабардар ете алады. Ал кәмелетке толмағандармен жұмыс істейтін күдікті қамауға алынса, бұл туралы хабар беру тіпті міндетті. Алайда бұл адамның кінәсіздігін дәлелдеу принципіне қайшы келеді. Айыпталушы ол кезде өз құқығын қорғай алмайтындықтан ол ақпаратты жариялаудың қажеті жоқ. Ұлттық ассамблея қарсы пікірлерге қарамастан түзетулерді мақұлдады. Бұл Франция үшін дер кезінде қолға алынған шара сияқты. Өйткені Еурокеңес елде балалар тиісінше қорғалмайды деп талай айтқан болатын. Меруерт Айтқазықызы, Кәусар Аяпбергенқызы, Николя Филиол, Франция, хабар. Ел жаңалықтарына ойыссақ, жасөспірімдер жасаған қылмыс саны биылдың алғашқы жарты жылында 27%-ға азайған. Бұл туралы әкімшілік полиция комитетінің бөлім бастығы Әсет Оспанов мәлімдеді. Сондай-ақ жасөспірімдерге қарсы жасалған қылмыс саны да кеміген. Дегенмен Ішкі істер министрлігінің өкілі кәмелетке толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық үлесі азаймай тұрғанын жеткізді. Оның айтуынша, жыл басынан бері кәмелет жасқа толмағандарға қатысты жыныстық сипаттағы 665 қылмыстық әрекет тіркелген. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 30.7%-ға жоғары. Бұдан бөлек, ол бала тәрбиесіне немқұрайлы қарайтын ерлі-зайыптыларға қатысты қолданылатын қатаң шараларға да тоқталды. На сегодняшний день бүгінде 12 мың жайсыз отбасында тәрбиеленіп жатқан 17 мыңға жуық бала мен ішкі істер органдарының қызметкерлері жұмыс істейді. Жыл сайын елімізде бала тәрбиесіне қатысты өз міндеттерін орындамаған 4 мыңнан астам ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылады, ал 1 мыңға жуығы ата-ана құқығынан айырылады. Елімізде өткен жылдан бері Алматы мен Астана қалаларында қолға алынған тәлімгерлер жобасы нәтижесін бере бастады. Балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан балаларға қамқор болу, қажет кезде кеңес беріп, қасынан табылуды көздеген еріктілер арнайы тренингтен өтіп, балалармен уақытын бірге өткізуде. Солардың бірі Хасел Дәшімова. Ол өзінің кішкентай досы Марина үшін тек тәлімгер ғана емес, жақын дос, тіпті туыс болып кеткен. Әсел жасөспірім Маринамен осыдан жарты жыл бұрын танысыпты. Ғаламтор арқылы ол тәлімгерлер мектебі туралы біліп, отбасы жылуына зәру балаға қамқор болуды ұйғарған. Нөмірі екінші балалар үйінде тәрбиеленіп жатқан Марина биыл 9-ші сыныпқа өтті. Ол Әселге бірден бауыр басып кетті. Екеуі енді әрбір демалыс күндерін бірге өткізіп, сырласады. У меня родители умерли. Ата-анам қаза тапқалы бері жетімдік пен жалғыздықтың қандай екенін мен білемін. Сондықтан Маринаны жақсы түсінемін. Тіпті менің өміріме Маринамен бірге жаңа тыныс келген сияқты. Оған қарап мен де көп нәрсе үйрендім. Әрине, ата-ана махаббатын еш нәрсемен толтыра алмассың, бірақ тәлімгерлік арқылы отбасылық жылуды сезінуге болар деп ойлаймын. Тәлімгерлер мен тәрбиеленуші аптасына бар жоғы 2-3 сағат кездескенімен нәтижесі оң. Тәлімгерлер жобасын қолға алғандара қоғамдық қоры мүшелерін айтуынша, оған қатысқан балалардың өмірге деген көзқарасы өзгеріп, сабағы жақсара бастапты. Алматыдағы тәлімгерлер мектебін 60 адам аяқтады. Енді сонша баланың жақын досы, ақыл кеңес беретін тәлімгері бар. Шараның тағы бір тиімді тұсы, балалар үйінің есігі қарапайым халық үшін ашық. Әсел маған киім тігуді, тамақ пісіруді, ортада өзімді дұрыс ұстауды үйретті. Біз көп сырласамыз, ол мені жақсы түсінеді. Екінің біріне айта бермейтін ойыммен бөлісемін. Ол мені мұқият тыңдап, ақылын айтады.
Тәлімгерлер жобасы атана қамқорынсыз қалған балаларға тек уақытша көмек көрсетіп қоймай, болашақта сол баланы өз қамқорына алуға да мүмкіндік береді. Ал еліміз бойынша 11 мың жетім бала бар. Алуа Маханбет, Гүлнар Омарбекова, Айдар Абдешев, хабар Алматыдан. Елімізде 30 мың оқушы мектеппен толық қамтылмай отыр. Оларды автобуспен тасымалдауда да қиындықтар бар. Бүгін Ақтөбеге сапармен барған Қазақстан Республикасы білім және ғылым вице-министрі Есенғазы Иманғалиев осылай деп мәлімдеді. Оның айтуынша, еліміздегі орта мектептерге 2,5 мыңнан астам мұғалім жетіспейді. Ал Жамбыл облысында оқушыларға мектеп жетіспей жатса, Қарағанды облысында керісінше балалар санының аздығынан мектептер жабылуда. Тілші материалында толығырақ. Жамбыл облысында 400-ге жуық ауыл бар. Оның 35-інде әлі күнге дейін мектеп салынбаған. Бұл елді мекендерде мыңнан астам мектеп жасындағы бала тұрады. Ата-аналардың кейбірі ғана балаларын интернатқа орналастырған, ал қалғандары отбасынан алшақтатпауды жөн көреді. Сондықтан көрші ауылдардағы мектептерге жіберуге мәжбүр. Оқушыларға білім алу үшін күніне 2-ден 10 шақырымға дейін жүруге тура келеді. Қазір аталмыш проблема бірқатар ауылдық округтарда шешімін тапқан. Оларды мектепке тасымалдау бюджет есебінен қарастырылып отыр. Балаларымыз Шайқорық мектебіне барып келіп оқиды. Кей кездерде қыстың күндері автобус болмай қалады. Автобус болмай қалған уақытта әсіресе оқудан кешіккен уақытта қорқамыз. Не болды, қандай жағдай болды жолдың бойы деп. Сол уақытта автобус болып тұрса. Ал Қарағанды облысының ауылдық жерлерінде керісінше мектептер жабылып жатыр. Жалпы облыс бойынша 2013 жылы 539 мектеп жұмыс істесе, 2014-2015 оқу жылдарында 8 мектеп жабылып қалған. Бұны білім саласының мамандары ауылдық жердегі тұрғындардың жаппай қалаға көшуімен байланыстырады. Мысалға, Ақтоғай ауданының Қарасу елді мекенінде биыл оқу жылында 8 сыныпта 20 оқушы ғана оқып білім алып шықты. 2-3 сыныптар біріктіріліп оқылды, 5-6 сыныптар біріктіріліп оқылды. Ағылшын тілінен мұғалімдерде 4 сағат жүктеме, физикадан 4 сағат, химиядан 3 сағат жүктеме мысалға. Бұндай жүктемемен ауылға кадрларды тұрақтандыру өте қиын. Балалардың білім сапасының күрт төмендеуіне әкеп соқтырады. Ал норматив бойынша бұл мектепте 41 бала және одан көп болуға тиісті. Жалпы еліміздегі орта мектептерге 2,5 мыңнан астам мұғалім жетіспейді. Мұғалімдер көптеп дайындалғанмен олардың дені шалғай ауылдарға бармайды. Жастардың көбі қалада қалуды құп көреді. Бұған басты себеп әлеуметтік қамтудың әлде жеткіліксіздігі. Бүгін Ақтөбеге сапармен келген білім және ғылым вице-министрі Есенғазы Иманғалиев осылай деп мәлімдеді. Есесіне биыл ата-аналар оқулық тапшылығын көрмейді. Оған жергілікті бюджеттен қосымша қаржы бөлінгендігін атап өтті. Оның айтуынша, елімізде 30 мың оқушы мектеппен толық қамтылмай отыр. Оларға автобуспен қатынауда қиындықтар бар, бірақ бұл олқылықты түбегейлі жоятынын жеткізді. Ал мектеп формасына баршаға ортақ бірыңғай киім үлгісі енгізілмейді. Әр мектеп өз киім үлгісімен қалады. Ең өзектісі алыс ауылдарға білімді жас мамандарды тарту, дейді сала басшысы. Бізде енді ол мәселе басқа жағынан шешілмей тұрады. Ол жаңағы әлеуметтік жағдайы төмендеп, ана ауылды мекендерге мұғалімдер көбі барғысы келмейді. Сондықтан ол бағдарламаны осы мемлекет болып қосымша жаңағы жағдай жасау, пәтер беру мәселесі, тағы да бір қосымша ана жеңілдіктер өткізу, соны 25% үстемақы төлеу, сондай мәселелермен қызықтыруда. Жандос Жұмабек, хабар аймақтағы тілшілердің көмегімен. Алматылық дәрігерлер селден жапа шеккен аудан тұрғындарын медициналық тексеруден өткізуде. Балалар дәрігері, хирург, психолог және жұқпалы аурулар дәрігерлері науқастарға ем шараларын тағайындады. Медициналық оқу орындарында білім алып жүрген студенттер мен медбикелер селден жапа шеккен халықтың қал жағдайын сұрап, алғашқы көмек көрсетті. Ал қажет деп тапқан жағдайда арнайы мамандарға жіберіп жатыр. Қарағайлы елді мекенінің амбулаториясында арнайы бөлімше ашылды. Осы жерде тұрғындар жылжымалы медициналық лаборатория арқылы тексеруден өтіп, дәрігерлердің кеңесін ала алады. Ауызсудың тапшылығынан мұнда жұқпалы аурулардың өршіп кету қаупі бар екені анық. Бүгін 2000-дай аса тұрғындарды қараймыз. Оның ішінде 540 үйге кіріп, оларға мына инфекция қарсы профилактика жасап, ой үйлерге инфекция қарсы бактериофаг беріп отырмыз. Бізбен бірге осы ассоциация, фармация ассоциациясы бізге көмек көрсетіп жатыр. Тегін дәрі-дәрмек беріп. Балдарымыз сәл іші өтіп жатыр,
Өкметке рахмет, қарап жатыр, инфекция врачтар келіп, дәрі-дәрмегін тегін беріп жатыр, рахмет көп-көп. Сондай-ақ Алматыдағы Сайран көлінің жағалауына күрделі көріктендіру жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде суға шомылып, күнге қыздырынуға келушілердің саны еселеп артып отыр. Қалалық әкімдік қызметкерлерін айтуынша, Сайрандағы жұмыстар мұнымен аяқталмайды. Тілші жалғастырады. Бұрын демалыс орындары Сайранның шығыс жағында ғана болса, енді батыс жағасына да құм төселіп жағажай жасалды. Көгалдандырылып, шатырлар мен орындықтар орнатылды. Балаларға арналған ойын алаңдары бар. Жалпы жағажайды көріктендіру жұмыстарына қала бюджетінен 160 миллион теңге жұмсалған. Жағажайға кіру тегін. Су керемет, бұрынғы жылдармен салыстырғанда өте әдемі. Оның үстіне ыңғайлы. Алысқа барып әуре болмаймын. Красиво стало. Шомылуға келушілер үшін қоғамдық тамақтандыру орындары жұмыс істейді. Катамаран алып серуендеуге болады. Жағажайды жайлы ету үшін 500 машина қапшағайдың құмы төселген. Сайранды алматылықтардың сүйікті демалыс орындарының біріне айналдыру үшін күзде тағы бір жоба қолға алынбақ. Экспертизадан өткеннен кейін барып, гидротехникалық және бүкіл 40 гектардың көріктендіру жұмыстары басталды, біз көздеп отырмыз. Гидротехникалық плотинаны оны қайта жаңғырту, сонымен қатар көріктендіру бойынша автоматтандырылған суару жүйесін орнату, жағалау бойынша арнайы велодорожка ұйымдастырылатын болады. Қауіпсіздікке де мән берілген. Қазір мұнда тәулігіне 5 құтқарушыдан қызмет етеді. Оның 4-і сүңгуір болса, біреуі дәрігер. 3 қайық бар моторный лодка. Обход жасап тұрамыз. 15 минут, 20 минут сайын адам көп болса, демалыс күндері 10 минут сайын, 5 минут сайын обход жасап, суға ары-бері жүзіп өтеміз деген адамдар көп, соларды ескертіп алғаш көмек көрсетеміз. Жағажайдағы тазалық пен қоғамдық тәртіпті арнайы ашылған полиция бөлімшесі қадағалайды. Заң бұзғандарға айыппұл салынады. Индира Жылқайдарова, Ұлан Нарынбек, Ернар Сайлаубаев, хабар Алматыдан. Орман шаруашылығы және жануарлар әлемі комитетінің қызметкерлері еліміздің ұлттық табиғи парктерінде мекендейтін аң құстарды қорғауда мықтап қолға алуда. Бұл Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының өкілдерімен бірлескен ірі жоба. Оған тұрақты табысы жоқ жергілікті тұрғындар да тартылады. Жоба авторлары оларға туризм арқылы табыс табудың тәсілдерін үйретпек. Тың бастама Маңғыстау, Атырау және Алматы облысындағы ұлттық саябақтарда сынақтан өтеді. Алтын емел ұлттық табиғи паркінен тілші репортажы. Алтын емел теңдесі жоқ табиғатымен ерекшеленеді. Шетелдік туристердің жиі келетіні сондықтан. Мұнда 400-ге жуық жануар түрі кездеседі. Оның 56-сы қызыл кітапқа енген. Парк аумағында 5 шатыр сақ қорғандарынан басқа да көрікті орындар жеткілікті. Тұма табиғатты қорғауға арналған ең үздік жобаның авторы 20 000 ақш доллары көлемінде грант алады. Шағын кредит гранттар беру және аз жаңа проценттік мөлшердегі 4% көлемінде кредиттер беру мәселесі жөнінде айтылып түсіндірді. Бұны енді біз халыққа түсіндіреміз. Мамандардың айтуынша, аң мен құстың көп шоғырланған жерінде бұлақ аз. Сондықтан олардың адамдардың қолына түсіп қалуын азайту мақсатында парк аймағындағы ескі суаттарды қалпына келтіру қолға алынбақ. Осы 200-300 мың гектар жер бар, Ақтау, Қатутау деген. Ол жерде жобалай деген бірақ бастау бар. Олары да осыдан 56 километр жерде. Өздеріңіз көрдіңіздер, қазір елді мекеннің жанындағы бастаулардан барып су ішіп жатыр. Алтын емел ұлттық табиғи паркімен 15 елді мекен шекаралас жатыр. Ауыл тұрғындарының біраз бөлігі туризм саласымен айналысып келеді. Енді бұрынғы браконьерлер де заңды табыс таба алады. Ұлттық парктің территориясында этно ауыл бар. Этно ауылдың өзінде жаңағы шетелден, алыс шетелден, жақын шетелден келген қонақтарды қарсы алу үшін де біршама адамдар қызметпен қамтылған. Осы туристік орындарды бір жүйеге келтіріп жасайтын әлі жұмыстар көп. Жергілікті билік Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының жобасын жүзеге асыруға атсалысатын қоғамдық кеңес құрды. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорына қазірдің өзінде жергілікті тұрғындардан 4 өтініш түсті. Ұлан Нарынбек, Асқар Серғалиев, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар Алматы облысынан. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көре аласыздар. Еліміздің басты арнасынан алыстамаңыздар ағайын.